кейде бұл тулы алаштығын атынан алаш қазақтың жауға шабар алдындағы ұран сөзін. Действительно, народности в нашей стране проживают в мире, согласии и любви. Жалпы тайқазан қабыратын адамдар мынау барардың алдында әр түрлі қиымның үлгісін сиып барған. Бұрын өзінің ар жағында үлкен мағынасы бар. Тайқазан әрине барша қазақстандықтарды біріктіреді. Осы символ ретінде қазір шоуымыздың ұйымдастыру мүшелері бізге дәл осы көріністі назарымызға ұсынуда. Түрлі түске боянған төменгі арена, электронды табломыз және оның үстіне тұрған бір топ кейіпкерлер әртүрлі түсті киімде, ол қазақ халқын құраған он тайпадан құралған деген аңыз бойынша осы тайқазанның маңында жиналып отыр. Біз осы аңызды айтқандай бірлігіміз, береке бірлігіміз әрқашан қолыса бергей. Тайқазан был всегда наполнен сладкой водой. Во время собраний каждый мог подойти и вдоволь напиться воды. Мы видели, да, вот последние 2-3 секунды, да, да, пока не погас свет на стан-арене, вот что из Тайказана мы видели небольшой фонтан. Ну а теперь давайте смотрим следующий видеоряд. Ғасырлар бойы қазақтар дөңгіленген дүниені шоқысындай айналды. Тоқтамадық, алға тарттық. Бірақ өткен тарихты тастамадық талақ қып. Әрбіріміздің арық жағымызда жет атамыз тұрды. Әрбіріміздің ісімізді жетуіміз бағыт тұрды. Біз өмір сүруді қаз-қаз басқан балаша үйрендік. Өмір сүреді екенсің. Онда жеті ұрпағын ұлықты тұсын. Бейнетті қареке, еңселі естелік, шешіле. Бірден шені ауысты. Жібек жүнді құстар қайратты қанаттарымен уақыттың жаңа қадамын қозғап жіберді. Шығыс базарлары дуылдай жөнелді. Домбыра күйді өпті. Шеберлердің қолынан алтынға жаңғып кендей болды. Қазақ жерінде ұлы адамдар дүниеге келді. Олардың дарқан даналықтан заман біле алмай. Біз келешекке көз тіктік. Өткенді жадымызға түйіп, жүректе сақтадық. Сондықтан ай мен күнмен нұрланған жарқын жол сапарға шақырып тұрды. Стадионнан өзіміздің тікелей эфирімізді одан әрі жалғастырамыз сіздер. Біздер баршамыз бүгін бұл кеште, мерекелік кеште асыға күттірген 7-ші қысқы Азия ойындарының салтанатты ашылу рәсімін тамашалап отырмыз. Мен қасымда әншіміз Мәдина Садуақасова және Қазақстан Республикасының халық әртісі Досхан Жолжақсынов. Қазір міне бейне көріністі бейнефильмді одан әрі тамашалайық. Досхан аға, бұл тұста Мәдина қазақ даласының ұлы мәдениетін көріп отырмыз. Міне оның ішінде зергерлеріміз кәдімгі темірден түйін түйіп жатқан, иә, мынаның барлығы міне осы әр жерде табылған хайуанаттық үлгіде жасалған дүниелер. Домбыра оюда, иә, қара домбырамыз. Осы домбыра туралы аңыз көп. Қазақ қазақ емес, қазақ домбыра дейді. Біздің кеше ғана дүниеден өткен Қадыр ағамыз. Домбыра туралы аңыз көп, солардың бірі. Қалай естіген боларсыздар, Шошқан турасындағы. Ал қазір назарымыз орталық аренада болсын. Келесі көрініс, бұл тұрғыда біз еңістік туралы әңгіме
қозғайтын боламыз. Еткен қарда. Қытай қысырта. Ауыда кеңістікте қалпы бей білеген жұпта алдарыңызда. Бір сәтті үшін. Воздухи танцуют дети. Қажар. Біз қазақта әлемді үш бөліктен жоғарғы, ортаңғы және төменгі әлемдерден тұратын жүйе деп танимыз. Иәс. Ал енді соны біріктіріп тұратын білік бәйтерек деп аталады. Қараңыздар қазір. Сол бәйтеректің бейнесін қалай берілген. Палитра красок и захватывает просто воображение танцующие пары, которые нависают над ледовой ареной. Также известно, что это представление очень посвящено стихии воздуха, да. Что приглашены многочисленные вместе с нашими казахстанскими циркачами. Также участвуют и наши гости из Москвы. И не только Москвы, и ближнего дальнего зарубежья. Посередине зала находится байкерек, как нам объяснил Дуспанада. Байкерек – это символ в данный момент, символ не только Астаны, но и всего Казахстана. Всего казахского народа. Я больше чем уверен, что каждый казахстанец побывал все-таки в Астане и увидел байкерек своими глазами. Сейчас этот байкерек в центре Астана-арены символизирует именно целостность и государственность нашего Казахстана. Основу Казахстана – это дерево, сильное, крепкое дерево. Дуспанаға это объяснил нам хорошо, да? Болуаңызда осы бәйтерек бұтағын күн тудыратын қасиетті құс самұрық мекендейді екен. Бұл самұрық өзі күннің көзін көрсетпей жауып тұрады екен. Жылдың соңында ғана көрсетеді екен. Сол жерде самұрық құс алтын жұмыртқа салатын көрді. Ал бәйтеректің етек жағында кәдімгі үлкен еріліп жылан жататын көрді. Міне аңыздың айтуынша. Осы теректің шығар басында жаңағы самұрық сотыратын көрді. Коллеги мои, не будет нескромно сказано, будет, наверное, ну, я присутствовал на многих открытиях олимпийских игр, азиатских, но так как масштаб у нас идет по азиатским играм, а вот я впервые вижу, и меня поддерживают мои коллеги, не было такого спортсмена, да, и те, кто ближе к спорту, и мои коллеги-журналисты спортивные. По зимним азиатским играм, по зимним именно азиатским играм, вот такого масштаба церемонии открытий я еще не видел лично. А возможно и летним диаспорам? Нет, летний, там совсем другой формат, Мадина, можно понимать, потому что там совсем очень большое количество участников, во-первых, и совсем другой формат по летним играм. И в основном летние игры, церемония летних игр проходит не в закрытых помещениях, как у нас. А у нас зимние азиатские игры, поэтому у нас закрытое помещение, Астана-арена, и поэтому немножко ограничивает, да, но, все действия, но тем не именно в техническом плане и в других каких-то моментах. Но тем не менее, мне кажется, что такого еще не было никогда. Поэтому вот по зимним азиатским играм вот именно такое представление, такое шоу яркое, впечатляющее, еще с использованием новых технологий, эффектов, спецэффектов, такого явно еще не было. Еще раз хотелось бы выразить огромную благодарность режиссеру-постановщику этого шоу Алексею Григорьевичу Сеченову. Геннадьевичу Сеченову. Геннадьевичу Сеченову. Два года жить в Казахстане и как бы взять все, что нужно, всю